Бәрекелді, пәскі мәрені Түлкібас ауданынан келіп отқан мінекей Әмір көкеміздің баласы, Шанышқылы атаның ұрпағы Әділет палуан салды, Түлкібастан келген. Ақсу Жабағлы мінекей. Туып өскен жері Шақпақ баба елді мекені. Шанышқылы Әділет палуан астындағы тұлпар. Мінекей жеке кәсіпкер іскер азамат, жеке кәсіпкер іскер азамат. Қазығұрт ауданының құрметті азаматы, жас болса да ел басқарып жүрген, елім деп еңбек етіп жүрген, Жайдақ атаның ұрпағы парламент Бақтияр мырзаның атымен салды. Амангелдіде 15 күні 1 миллион теңге, 2 тоғызы бар, көкпар той болады. Амангелді елді мекенінде 7 қарақшы береді дейді. Астағфиралла. Бәрекелді, бәрекелді. Бауыржан бауырымыз мінекей бір күндік көкпар той береді тойханадан өз қалтасынан мінекей ағайынды 7 жігіт мінекей 1 миллион теңге, 2 тоғызы бар көкпар береді жігіттер. Тама Нұржан көке, той төріне келсеңіз. Бүгінгі тойға кереметтей салым тіккен Тама Нұржан көке. Ерсайын палуан, Ерсайын палуан көтерді көкпарды. Ерсайын палуан Қазығұрт ауданы Кеме қалған, Киелі Қазығұрт ауданы, Алтын Төбе елді мекені, Алталашқа белгілі Мадияр палуанның інісі. Қайшылы атаның ұрпағы Ерсайын палуанның тақымында деп тұрмыз қалай-қалай. Бәрекелді, Кенжехан досынан 200 доллар салымдар кеп түсіп жатыр. Алғи Төлеш ақсақалдан 10 мың теңге салымдар кеп түсіп жатыр. Жоғарғы мәре, жігіттер, ортаны ашып тұрыңыздар, жігіттер. Жоғарғы мәре, Жанка палуанның мінекей 8 қырлы, бір сырлы мінекей Жанка палуанның тойы. Ерсайын палуан сырттасын, Ерсайын палуан сырттасын, Ерсайын палуан сырттасын. Таса! Еңкей! Шанышқылы Әділет палуан Түлкібастан келген. Жайдақ атаның ұрпағы парламент Бақтияр Байбатшаның ракета атты тұлпарымен салды. Бәрекелді, арырақ барыңыздар. Жоғарғы мәре Қайшыл атаның бас палуаны, Қайшыл атаның бас палуаны Ерсайын палуан Мелдебек Тор атты тұлпармен салды. Таур атты тұлпармен салды. Төле биден келген Мұқаш мырза, той төріне келсеңіз. Төле биден келген Мұқаш мырза, той төріне келсеңіз. Бәрекелді. Мінекей Ерсайын палуан алдарыңызда, астындағы ат. О, Мелдебек көкеміздің мінекей 2000 гектарға бидай егіп отқан фермер Мелдебек көкеміздің Түлкібас ауданы Мақталы елді мекені Мелдебек көкеміздің атымен салды. 50 мың теңгені барып аласыздар пәскі мәреге, 50 мың теңгені жоғарғы мәреге келіп аласыздар. Төрегелді көке, келіңіз, Төрегелді көке.